таң басты ақпараттарына жұмысын бастайды студияда Марал Байғара. Бүгін қарттар күні. Қазыналы қарияларымыздың мерекесі елімізде 1991 жылдың 1 қазанынан бері атап өтіледі. Мерекелі датаға халықаралық мәртебе Біріккен Ұлттар Ұйымы Бас Ассамблеясының 45-ші сессиясында берілген. Жылдағы дәстүрмен 1 қазан күні дүниенің әр бұрышында қарттарға сый құрмет көрсетіліп, алдыңғы ұрпақтың қоғамдағы рөлі кейінгі ұрпаққа берер үлгі өнегесі насихатталады. 1 қыркүйектегі мәлімет бойынша елімізде 2 миллион 305 мыңнан астам зейнеткер бар. Сондай қарттар үйіне орай бір жолғы материалдық көмек көрсетілді. Қарияларды қазынаға теңеуіміз бекер емес. Елордадағы Шаңырақ қоғамдық бірлестігінің мүшелері жанарының сауылғанына қарамастан халқымыздың ән күйін дәріптеп жүр. Сонысымен жас ұрпаққа үлгі. Өнегелі қарттармен тілшіміз тілдесіп қайтты. Шұғыла қоғамдық бірлестігінің мүшелері елордада шығармашылық кеш өткізеді. Қариялар қазірден тыңғылықты дайындалып жатыр. Арагідік денсаулығы сыр беретіндері бар. Соған қарамастан ортасынан қалмауға тырысады. Апаларымыз, ағаларымыз өте белсенді. Осы келгеннен кейін осында енді күтім үйден көңіл бізден дейміз ғой. Тіпті жақсы болды. Шүркелесіп лекциялар өтеді. Бір-бірін неткенде сағынып нетсе, ана сейфуллинге батырып өзіміз шай қойып, сол жерде отырыс жасаймыз. Мынау қарттар күніне қарсы отырыс, Наурызға қарсы сол шүркелесіп бір жақсы көңілімізді көтеріп қаламыз деп қуанып келіп кетіп жүреді. Үлкендер, ең үлкеніміз 85-те үлкен ағамыз. Келесі жылы қоғамдық бірлестікке 5 жыл толады. Қазір мұнда 50 адам мүше. Бәрінің жанары су алған. Әйтсе де дәуренінің тас қараңғылықта өтіп жатқанына өкінбейді. Себебі жүректегі жалын сөнген жоқ. Көкірек сайрап тұр. Өздері домбыра ансамблін құрып алған. Брайль әліпбиінде араб тілін үйреніп жүр. Ұсақ моншақтан бұйым жасайды. Міне қараңыз, даже біздің заттарына дайындаған тігістеріне, қолмен тоққан гүлдеріне, мынандай ағаштар тоқиды бисермен, неше түрлі мойынға тағатын, қолға тағатын, сосын көйлектерді өрнектеп бисермен қолдарынан келеді екен. Настроениелерден көтеріледі бірден, екіншіден жаман ойдан кетеді, депрессиядан шығады. Сонда жәрдем бар. Қарттар қарап отырмайды әйтеуір. Бұл тіпті актерлік шеберліктерінде шындауға бел буыпты. Ана седім мұна тұрған баланың деген кезде балалар ғой, ренжітпеген ешкімді, елемеген еш мыңды. Анасының бір көзі жоқ қызығай деген сұмдық суық мысқыл естілді. Репертуардағы танымал ән-күйлер осылайша драмалық туындылармен толығып жатыр. Биыл біз хор аштық. Руководителіміз жаңа Мирам деген жігітіміз өте профессионал өзі. Сол үлкен хор бізде 20-30 адамдық болды. Солистер бұрын бартын, қазір тоже аппаратура алдық. Аппаратурамен жеке дауысты әншілеріміз бар. Домбырада ән нетеді осының бәрін. Осы біздің руководитель, баянисіміз қарап, қабылдап, сол жүргізеді. Зиялы болмыс, сара сөз, кіршіксіз көңіл. Шұғыла қоғамдық бірлестігінің әр мүшесінің бойынан табылатын ізгі қасиет бұл. Қариялар уақытты тиімсіз өткізбеуге тырысады. Шұғылалы қарттарымыздың бұл әдеті көпке өнеге екені даусыз. Мерей Мұратханқызы, Серік Қоңырбаев, Хабар 24. Оңтүстік Кореяда егде жастағы тұрғындардың қатары артып келеді. Соңғы жылдары бұл елде бала туу көрсеткіші күрт төмендеп кеткен. Ал 2025 жылға қарай қарттардың үлесі 20%-ке жетеді дейді мамандар. Меншікті тілшіміз Владислав Цой қарттар үйлерін аралап көрді. Бұл үйде 90 қария тұрады. Оларды мұнда балалары әкеліп тастаған. Өйткені қарттар медициналық көмекке мұқтаж. Олардың 70% деменция, Паркинсон және Альцгеймер ауруына шалдыққан. Басында Сеулдегі қарттар үйінде тұрдым, бірақ ол жерде адам шамадан тыс көп. Сөйтіп осында келдім. Балаларымның бәрі Америкаға кеткен. Бір ғана ұлым осындағы университетте профессор болып істейді. Балалар келуді қойған. Олар ақштан қоңырау шаламыз, телефонды көтермейсіз дейді. Мен уақыт айырмашылығы бар деп жауап беремін.
Қарттар үйіне келген әр адам коронавирусқа жедел тест тапсырып, бетперде киіп жүруі шарт. Егер вирус жұқтырған расталса, онда арнайы бөлмеде ғана кездесуге рұқсат етіледі. Ауруханаға қызметкер тұрақтамайды, өйткені мұндай ортада жұмыс істеу өте қиын. Жылдан жылға қарт адамдар көбей боларды қалай күтіп баптау керектігін ойлана бастадық. Мәселені зерттеуге 10 жылдай уақыт жұмсадық. Басқа елдердің тәжірибесін зерттегеле үйді көркем табиғат аясында салуға шешім қабылдадық. Айналасында бау-бақша егіп тастадық. Бірақ күтуші қызметкерлер жетіспейді. Кадр тапшылығы роботтардың қызметіне жүгінуге итермелеген. Бұрын жалғыз тұратын зейнеткерлерге аптасына бір рет әлеуметтік қызметкер келетін. Қазір оларды ақылды қуыршақтар алмастырды. Солардың бірі Тури. Ол қариялармен сөйлесе алады, дәрі қабылдайтын кезде еске салады және музыка қосып береді. Егер ата-әжелер ұзақ уақыт тіл қатпаса, робот жедел жәрдем шақырады. Чонджу қаласында осындай 60 қуыршақ жұмыс істеп жүр. Менің төрт ұл бір қызым бар, бірақ олармен бірге тұрғым келмейді, жалғыз болғанмайды. Бұл қуыршақ менің қолғанатыма айналды. Одан бүгін қай күн деп сұрасам да жауап береді. Қалай ұйықтадың деп жағдайымды сұрайды. Чонджу қаласында қарттарға арналған 6 орталық ашылған. Мекеме таңнан кешке дейін жұмыс істейді. Мұнда музыка, би, бильярд, йога, компьютер және тағы басқа үйірмелер бар. Орталықта тұру шығынының жартысы қалалық бюджеттен төленеді. Қалған соманы қарттардың өзі немесе балалары өтейді. 6 орталықта да бос орын жоқ. Мен бұл орталыққа аптасына 2 рет келемін. Мұнда мен ән айтып, гитарада ойнаймын. Зейнеткерлікке шыққанға дейін 40 жыл бастауыш мұғалімі болғанмын. Жыл сайын келушілер арасында сауалнама жүргізіп, соның нәтижесі бойынша қандай үйірмелерді ашу керектігін анықтаймыз. Ең танымалы би үйірмесі. Орталыққа күніне 300-ге жуық адам келеді. 15 жыл ішінде мекемемізге 12 мың кісі келген. Бүгінде Чонджуда 650 мыңға жуық адам тұрады. Оның әрбір 5-сінің жасы 60-тан асқан. Владислав Цой, Ольга Лян, Хабар 24, Оңтүстік Корея. Астанада жыл аяғына дейін 30-дан астам мұрал пайда болады. Бүгінде зәулім ғимараттардың қабырғаларына салынған мұралдар көбейген. Өзінде көркемдік ерекшелігі бар стрит-арт стиліндегі туындылар шаһар көркін одан сайын ажарландыра түскен. Суретшілер әр туындысына тарихи мән-мағынасы бар құндылықтардан сыр шертеді. Қабырғалардағы көлемді суреттердің көбінде қазақ зиялылары мен танымал тұлғалар бейнеленген. Қазір үйлердің қасбетіне мұрал салу сәнге айналғандай. Бұл бір шетінен қаланың ажарына әр қосады. Ал суретшілер бүгінгі өнер туындысына ақ ерке деп ат қойыпты. Мамандардың рұқсатымен мен де өз үлесімді қосып көрмекшімін. Бұл жолы суретшілер Шәймерден Қосшығұлы көшесіндегі үйлердің біріне әр беріп жатыр. Өнер иелері әрдайым жергілікті биліктің арнайы рұқсатымен жұмыс істейді. Яғни алдымен мұралдың эскизін дайындап ұсынады. Көбіне белгілі тұлғалардың кескіні мен тарихи мәні бар суреттерді бейнелейді. Ұлттық нақыштағы мұралдар да көп. Бұл жолғы туындымыздың мағынасы зор. Балаларды еңбекке баулу арқылы табиғатты аялауға үйрететін сурет салмақшымыз. Бұл біздің бірінші еңбегіміз емес. Бүгінге дейін 20-дан астам мұрал салдық. Көбіне қазақтың ою өрнегін жиі қолданамыз. Елімізде осыдан бірер жыл бұрын басталған бұл үрдіс бүгінде Астананың бірқатар нысанына әр беріп тұр. Мұралға суретшілер кез келген ауа-райына төзімді бояу қолданады. Әдемі суреттер қала тұрғындарының да көз қуанышына айналған. Бұл өте керемет. Сұрғылт тартқан үйлерге тіптен әр береді. Мұндай мұралдар әлде көп болса деймін. Балаларға да тәрбиелік мәні зор. Мұндай суреттер бас қаланың ескі бөлігінде көп. Алматы шаһарында да мұралдар саны артқан. Айта кетерлігі, бұл көше өнері әлемнің көптеген ірі қалаларында бар. Әсіресе стрит-арттың астанасы саналатын Лондон, Берлин, Лиссабон сияқты әлем шаһарларында жиі кездеседі. Айнұр Қуатқызы, Диас Қобыланбаев, Хабар 24. Түркістан облысының Созақ ауданында футбол және ойын алаңы ашылды. Тұрғындардың сұранысына сай салынған нысан Шолаққорған ауылында ел игілігіне пайдалануға берілді. Дәл осындай спорт нысандары тағы қандай елді мекендерде бой көтереді? Жандос Шумабек айтып береді. Жасыл алаңда теңбіл доптың соңынан қуған Қайсар Бекбосын 7-ші сыныпта оқиды. Бос уақытында футбол ойнағанды ұнатады. Бірақ жақын маңда спорт алаңшасы болмағандықтан көрші аулаға баруға мәжбүр болған. Енді алысқа бармай өз ойын алаңымызда жаттығамыз дейді. Мысалы, подкап дегендер болады ғой.
Sonda jer tıkkanda ademi de patkat tıkkanda bir jerin jarahat tabamaysın, ağırmaydı. Kulasan da ağırmaydı. Gazonun jımsak, rahmet. Je, ana jaqqa barmaymız endi. Köşemizden aşıldı. Endi osı jerde oynaymız. Sport alanı Sozaq ауданында кен өндіретін кәсіпорынның демеушілігімен жүзеге асты. I will not be too long. I'm happy to have play. Ойын алаңдарынан бөлек медициналық нысандар, жол, жарық, көше шамдарын орнатуға қолғабыс еттік. Жыл сайын өңірде 30-дан астам жобаны қаржыландыруға 300 миллион теңге бөліп отырамыз. Алдағы уақытта да осындай әлеуметтік жобаларға демеушілік жасап, ауданның дамуына өз үлесімізді қоса береміз. Кіші футбол алаңының қасынан балалар ойын алаңы да ашылды. Ауыл тұрғындары ойын алаңы балалардың бос уақытын тиімді өткізіп, тәнін шынықтыратын орынға айналатынына сенімді. Бұл жер бұрын бос жатқан жер еді, шаң топырағы шығып, балдарымыз мәз-майран болып, осы жетістікке жетіп, Алланың қалауымен бүгін ашылып жатыр. Бұған да шүкір, бұрын соңды болмаған нәрсе болып жатыр. Дәл осындай спорт алаңшасы келесі аптада аудан орталығындағы Сыпатаев көшесінен де ашылады. Одан бөлек Қарасу ауылында жабық футбол алаңы салынып жатыр. Шаға елді мекенінде жеке кәсіпкер өз қаржысы есебінен осындай спорт алаңын салып беретін болды. Қазір енді көріп отырсыздар, Паскаль бассейн мен келістік. Қазір мектептің жанынан осындай спорт алаңын тағы біреуін түсетін қазір растады. Енді одан бөлек бірлескен кәсіпорны бар, мына канадалықтар мен. Олар мына жеткіншек елді мекенінде балалар ойын алаңшасын, Қарабұлақ елді мекенінде тағы бір балалар ойын алаңшасын салып беруге ниетті. Одан бөлек мына Шаға елді мекенінде, Саржаз елді мекенінде де сондай балалар ойыншылары салынатын болады. Мемлекет басшысы халыққа арнаған жолдауында бұқаралық спортты дамытуға ерекше назар аударып, білімді, тәрбиелі әрі дені сау ұрпақ ұлттың ең қымбат байлығы екенін атап өтті. Балалар мен жасөспірімдердің оқумен қатар өнер үйреніп, спортпен шұғылданып, жан-жақты жетілуіне қолайлы жағдай жасау мемлекеттің басты борышы деген болатын. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Қуаныш Әбуов, Хабар 24, Түркістан облысы. Әзірге айтарымыз осы, басты ақпаратқа арна қосылу болсын.